Шымкентте ұлы ақын Абайдың 38-ші қара сөзіне негізделген қазақ әдебиетіндегі тұңғыш ғылыми монография «Абай китап тасих» кітабының тұсаукесері өтті. Автордың сөзінше еңбек жұқа ғана болғанымен бұл Абайдың ең басты жазбасы. Шара жастар ресурстық орталығының ұйымдастыруымен өтіп, кітаптың тұсаукесу рәсімі Шымкент қаласы әкімінің бірінші орынбасары Шыңғыс Мұхан мен жазушы Мархабат Байғұтқа бұйырды. Абай атамыздың енді өздеріңізге мәлім 45 қара сөзі бар. Соның ішінде кезген адам, оқыған адам тісіп ата білмейтін 38-ші қара сөз деген сөзі бар. Сол қара сөзді баяғыда мектеп кезде біз оқыған кезде Абай оқуларына қатысып 100-ден астам өлең жаттаған едім. Соны оқу өте қиынға соқты. Кейін студент болып түскеннен кейін менің ғылымдағы әкем Ақжол Батырұлы осы жерде отыр. Осы еңбекке тікелей жетекшілік жасап маған дипломдық жұмыс етіп берді осы еңбекті. Шағатай тілінде жазылған екен. Шағатай тілінде жазылған, бұл біз оқып жүрген кәдуілгі сіздермен біздердің оқып жүрген қазақ тілінде жазылмаған. Соны қазақ әдебиетінің тарихында тұңғыш рет транскрипция жасап, осы ғылыми еңбекті жарыққа шығарып отырмыз. Құнды еңбектің тұсаукесу рәсімі марапатқа жалғасты. Жыл көлемінде қоғам мүддесі үшін еңбек еткен 3-ші мегаполистің қоғамдық және волонтерлік ұйымдарына Шымкент қаласы әкімінің атынан арнайы алғыс хаттар табысталды. Марапатқа ие болғандардың қатарында Харекет қайырымдылық қоры да бар. Қор аясында биылдың өзінде бір ғана Түркістан облысы бойынша мұқтаж адамдарға 30-дан астам баспана табыстаған. Біз балық емес қармақ берушілерміз. Ең бірінші өзекті мәселе баспана. Одан кейін біз ол кісілерді бас жұмыспен қамтамасыз етеміз. Семьясында кәмелетке жасына толған азаматтар болса, сол кісілерге жұмыс тауып беру, немесе отағасына, немесе жаңағы сол аналарға жұмыспен қамтамасыз етуге тырысамыз. Құрылғанына небәрі 3 жыл болған қайырымдылық қоры осы күнге дейін еліміз бойынша 400-ге жуық отбасыға үй сыйлаған. Оның 70-тен астамы Түркістан облысына бұйырыпты. Олжас Айдарбек, Ерлан Бексаидов, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.